Құрметті ұстаздар, білімге құштар оқушылар және қымбатты достар! Мен осы елдің болашағы, жас ұрпақ өкілімін. Жүрегімде Отанға деген шексіз сүйіспеншілік бар. Біз тәуелсіздік жылдарында туған бақытты ұрпақпыз. Бейбіт аспан астында білім алып, армандаймыз. Елімді сүю – ол тек сөз емес, күнделікті ісімізбен дәлелдейтін ұлы сезім. Сабағыңды жақсы оқу, досыңа қол ұшын беру, тазалықты сақтау – бұл Отанға деген құрмет. Әрбір кішкентай әрекетің – еліңнің ертеңіне қосқан үлкен үлес. Біздің әрбір дұрыс қадамымыз тәуелсіздікті нығайтады. Біздің жүрегіміз таза, арманымыз биік. Біз елдің болашағын жарқын ететін күшпіз. Бір күні біз осы елдің тізгінін ұстаймыз. Сол кезде еліміз бізге мақтанышпен қарайтын болады. Сондықтан, тәуелсіздік ұрпақтары, келіңдер, кішкентай істерден бастап, елімізді биікке көтерейік. Әрбір күнімізді мағыналы етіп, Отанымыздың гүлденуіне үлес қосайық.